Мейірімді сәлемдемелер қайырымдылық акциясында атана қамқорлығынсыз қалғандар мен көппалалы отбасының бүлдіршіндеріне сыйлықтар таратылды. Бұл жолы балаларға тәтті балмұздақтар емес, бүтін отбасына азық-түлік пен тұрмыстық тауарларға толы дорба сыйға берілді. Бір қоржынның құны шамамен 10 000 теңге, 100 отбасы қамтылды. Бұған дейін мекеме медицина қызметкерлеріне көппалалы отбасыларға, жалғызбасты аналарға көмектескен. Біз бұрын бұл балдарды ватут қалып баратын едік. Сосын жаңағы кинотеатрға, онан бөтен жаңағы іс-шара, мына парктың ішінде бөйленіп осыған байланысты азық-түлікті берейін деп отырмыз. Мына көріп отырсыз, волонтерлар. Волонтерлар біздің нағыз ядры дейді. Күш көмектесетін осы адамдар. Өзімізде қазірде 96 волонтер бар. Оның 60-сы ауданда, 36-сы қалада.